Сәлем достар, сіздермен бірге Жайсан және бүгін сіздерге мен қорқынышты әңгіме айтатын боламын. Аты сиреноголовый, сиренобас. Бұл өте қорқынышты әңгіме. Бұлайша сиреноголовыйды сендер танитын болсаңдар маған комментариядан жазыңдар. Историяны бастайын, мен аударам. Бұл 1998 жылы болған оқиға. Чема мен Маша дауға қыдыруға барған. Ол жерде орман мен тек тау тұрған. Олар өзі 2 сағат бойы жүрді. Және Маша кішкене 2 сағаттың ішінде бір әле байқады. Жолда бір ағашқа ұқсайтын, бір немесе қауадағы сиренаға ұқсайтын бір зат тұрды. Ол өте ұзын тұғын. Және де Артем артына қараған кезде, Тема ештеңе көрген жоқ. Қозғалған зат жоқ болды. Олар әр жеріне қарады, бірақ дым көрмеді. Қыз кішкене ауыр ұстамай, кішкене көрінген шығар деп ойлады. Және түн болды. Ол екеуі, Тема мен Маша, өздерін бутербродын жеп, шайын ішіп, түнге ұйықтауға жатты. Және де олар ұйықтап жатқанда төбеде бір дауыстар естілді. Ол дауыстар өте биік ағашқа ұқсады. Және де төбеде жүргендей болды. Маша түнде бір әлені естіді. Бұл қауаның бір дауысына ұқсады, қауадағы дауысқа. Және ол бір адамдардың әшейін істеп жүрген бір заты шығар деп ойлады ол екеуі. Олар бір қадамдар естілді және өте қатты жүрді. Және де бірақ олар не деп ойлады? Қауадан шыққан дауыс. Біреу қауада бізді әшейін ойнап жатқан шығар бізбен деп ойлады. Және де ауа ашу оларға өте қиындады. Және де бір ұзын ағаш нәрсе кімнің аяғынан ұстап алды? Машаның аяғынан ұстап алды. Маша. Сол кезде бірден палатканың ішіне әкетіп қалды. Ал Тема дым түсінбей қалды. Тема не болғанда түсініп үлгермеді. Ол өте тез өтті. Және де ол бірден далаға шығып тексермекші болды. Бірден фонарик өте қатты жарық істеді. Және де бүкіл көруге болады. Және де бір ұзын нәрсе көрді. Ол ағаш емес, бір басқа зат. Бұл сирена және де бір ұзын адам тұғын. Оның бойы почти 17 метр тұғын. Ол бірден Теманы ұстап алды және де ауыртқызбайтындай ұстады. Өте қатты қысты. Тема ауыр ұстамай қалды. Ол өте ұзын не тұғын. Құбыжық 17 метрлік. Достар, бұл видеоны ұнаса лайк басып подписация етіп кетіңдер. Бұл қорқынышты әңгімені көп адамдар ұнатады, менің ойымша. Ал қазір лайк басып подписация етіп кетіңдер. Осы видеоны көрген адамдар. Сосын рахмет. Бүгінгі видеомыз аяқталды. Пока достар, лайк басып подписация етіп кетіңдер. Колокольчикті бассаңдар жаңа видеоны күтетін боласыңдар. Пока.